Күллі қазақ халқының мәдениеті мен әдебиетін жаңа бір биікке көтерген Абай есімін өнердің қай түрімен байланыстырсақ та артықтық етпейді. Себебі ол ақын өнері жан жақты, сан салалы. Қазақ өнерінің шын жанашыр болған Абай өз айналасына елінің дарынды да өнерлі жастарын жинап, оларды өнер жолына салып, ақындық пен әншілікке баулыған. Олар ойшыл ақын Шәкәрім, Көкбай, Ақылбай, Мағауия, Тұрағұл, әнші Әлмағамбет, Мұхамеджан, Мұсажан, Әсет сияқты күміс көмей әнші өнерпаздар, ақын скрипкаш Мұқа, тағы басқалары өз ұстаздарының өнерге деген ыстық ықыласынан жалын алып, өнер отын сөндірмеген жандар. Ақындығымен қоса өнердің қай саласына болмасын еркін бойлай білген Абай музыка саласында да үлкен мұра қалдырған. Жасында бір жанды ауылында қонақ етіп, кейін Мұқаны, Әсетті, Әлмағамбетті сақтап барлық балаларын ән күй өнеріне баулығаны белгілі. Абай өнер білімді өрісті елден іздеген, сондықтан балаларын қалаға жиі жіберіп отырған. Ән мен күйге бейім, жүрегі жомарт Ақылбайды Мұқаға ертіп, өнермен кәсіп үйреніңдер деп Алтай Семейге жіберіпті. Сол жолы скрипкашы Мұқа етікшілікті, ағашшылықты, ал Ақылбай сырнай мен скрипкада орыстың Болниязын, түрік сарбазын, татардың Баламискин тәрізді саздарын, орыс, поляк, татар әндерін үйреніп келеді. Шағылға келіп ат шалдырып тұрғанда, Абайға Алтайда не үйреніп келдіңдер, бойларыңа қонды ма, көрсетіңдер десе қайтеміз Мұқа. Онан да өнер базарлығы болсын, сол кісінің өзі орысшадан аударған бір өлеңіне ән жазайық дейді Ақылбай. Бұл пікірді Мұқа да қобалады. Бойларына ырғағы мен мақамы жағынан әнге икемді сұрғылт тұман дым бүркіп атты жолдары түседі. Абайдың бұл өлеңі Дельвигтің «Не осенний мелкий дождичек» деп басталатын романсы. Осындай мәдени салтпен барғанда Абай «Әй жарайсың ақылым, түртпек деген ана Мұқа ғой, өзім де соны күткем. Киімің олақ, көңілің көл ақ ақыл, сені ширасын деп ем түзеліпсің, ақтадың» депті. Абайдың өзіне ерекше ұнатып, іш тартқан өнерпаз тұлғалардың бірі Әлмағамбет Қапсәлямұлы. Атақты әнші, күйші Мұқадан көп үйреніп, өзінің ұстазы санаған Әлмағамбет Абай әнші деген атаққа лайық болған. Абайдың немеренесі Архам Ақсақалдың естелігіне сүйенсек, Абай өз балалары Мағауия Тұрағұлдың домбыраға ән күйге әуестігін байқап, Семейдегі Яков деген скрипкашыдан ақы төлеп бір қыздай музыка үйреттірген екен. Орыстың бірнеше күйлерін скрипкада тартатында болған. Мысалы, «Одна полка», «Шестикадриль», «Дунайская волна» тағы да осы сияқты күйлерді үйреніп, қырдағы ауылдарына келіп ойнаған екен. Домбыраға да аса шебер ойнайтыны болды. Қазақ күйлерін де жақсы білетін. Тұрағұл жастық турасынан бірнеше өлең шығарып жазып жүрді дейді. Абай Құнанбайұлы аңшылық, құсбегілік, атбегілік сияқты өнер түрлерінен де кенде болмаған. Ежелден келе жатқан құсбегілікті үлкен өнер ретінде бағалаған ақын оны дүниенің бір қызығы Құран бүркіт деп жырға қосқан. Қан сонарда бүркітші шығады аңға, тастан түлкі табылар аңдығанға, жақсы атпен тату жолдас бір ғанибет ыңғайлы ықшам киім аңшы адамға. Көкіректе жамандық еш ниет жоқ аң болады кеңесінің құс салғанда, ешкімге зияны жоқ өзім көрген бір қызық ісім екен сұм жалғанда. Абай өмірін зерттеушілер ақынның бәйгеге ат қосып, күреске балуан түсіріп тамашалағаны, тоғыз құмалақты аса құмарта шебер ойнаған жазады. Абайдың жолдасы, серігі боп кеткен Құдабай, Нұрмағамбет сияқты түйе балуандар болған. Өз тұсындағы Бозанбай асы, Торайғыр асы, Мұрын бұланның асы деген сияқты толып жатқан талай асқа нелер жүйріп бәйгелерді апарып қызықтап қосып жүрген дейді Мұхтар Омарханұлы Әуезов. Қазақтың ұлттық ойыны тоғыз құмалақ ақын үшін шығармашылық шабыттан сәл тыныс алудың, көңіл бөлудің бір түрі сияқты болды. Ол тоғыз құмалақ ойнауға тек шебер ойыншыларды ғана таңдаған. Сол шеберлер ойынын жалпы жұрт қызықтайтын жүйелі жарысқа айналдыра білген. Тоғыз құмалақ ойыны барысында әзіл оспақ, әңгіме, бір қақпай жыр қақтығыстарына да ерік беріп, жиналған жұрт ел мен жер тарихына, ата шежіресіне байланысты біраз дерек алып қалатын болған. Ойынға қатысқандар үшін ресми болмаса да бәйге белгіленген. Егер де мал керек болса, қолөнер үйренбек керек. Алдау қоспай адал еңбегін сатқан қолөнерлі қазақтың әулесі сол дейді ақын қара сөздерінде. Хакім Абай осылай деп жоғары әрі әділ бағасын берген ұлтымыздың мәдениетін көрсететін құндылықтарымыздың бірі қолөнер.
Бір жылдары Кавказ тауын мекен еткен Шеркес деген елдің үш адамы Абайды сыртынан естіп іздеп келеді. Абай бір сөзің ретінде сіздің Шеркес елінің белдікке, қанжарға және сондай заттарға күмісті қақтап, оған кетпейтін қара бояумен өрнек жүргізіп істеуі өте ұнамды. Біздің қазақ қара темірге күмістен өрнек салады. Ол ұнамсыз келеді десе, сол үш Шеркестің біреуі мен күміске қара бояу жүргізе білушем. Егер оғарлық адамыңыз болса, үйретейін деген екен. Абай Әнет Сағындық деген ұстаны шақыртып алып, үйретуге тапсырады. Бір жұма шамасында Сағындық үйреніп шығады. Абай қандай жұмысты болса да өзінің ой елегінен өткізбей құлдына салмаған. Кавказ елінің қараласы ұнаса да өрнегі ұнамайды. Қазақтың жіңішке қошқары мүйізі өрнегімен Сағындыққа белді кісе істетіп, өзі буынып, қыздарына, келіндеріне білезік, сырға, жүзік істетіп қаралы жүргізеді. Одан көкше әзікке деген ұстаға Қарабатыр Баймұрын, Көтібақ Сүлеймен деген шеберлерге үйреттірді. Яғни Абай бос уақытын ермек қуып емес, өнер іздеп өткізгенді. Халық ақыны Төлеу Көптікұлы өзінің ұлы ақын туралы естелігінде Абайдың өнер туралы мынандай сөздерін келтіреді. Өнер білімнің кілті бар. Өнер білімнің кілтін жаңа-жаңа тауып келе жатыр. Әлі балықша суға жүзіп жүргенінде көресіңдер. Құс болып қанат қағып аспанда ұшып жүргенінде көресіңдер. Және дүние мұнымен тұрмайды. Өзгерісі болады. Адам баласы осы күнгі балалардың мал өсіріп, сенен мен артық бай боламын деп таласқан бәсеке байлығындай, өнерге сенен мен артылам деп өнер арттыруға таласады. Мал байлық бәсекесі болмайды, өнер бәсекесі болады. Бұл Абайдың қалың елі қазағының жарқын болашағы, айналысатын өнері жайлы сәуегейлік болжамы.